Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сербия президенті Томислав Николичпен телефон арқылы сөйлесті. Екеуара әңгімеде тараптар екі жақты іс-қимылдың өзекті мәселелерін пысықтады. Қос ел көшбасшысы Қазақстан президентінің Белградқа 2016 жылғы 23-25 тамыздағы ресми сапарының қорытындысы бойынша қол жеткізілген уағдаластықтардың іске асырылу барысына көңілдері толатынын жеткізді. Николич президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен Қазақстанды саяси және экономикалық жаңғырту бағытында жүзеге асырылып жатқан реформаларға жоғары баға берді. Президенттер Қазақстан мен Сербияның достық қатынасын одан әрі нығайтуға әзір екендігін де растады. Телефон арқылы сөйлесуге Сербия жағы бастамашы болған.